Астанада жастар форумы басталды. Бұл жолғы жиынға Қазақстан халқы ассамблеясы кәсіпкерлер қауымдастығының үздіктері жиналды. Олары бизнеске қатысты жаңа бастамалары мен стартап жобаларды талқылап, оны жүзеге асырудың тетіктерін қарастырмақ. Дәл қазір әріптесім Аслан Қаженов осы жиын жайында тікелей эфирде егжей-тегжейлі айтып беруге дайын. Аслан, қайырлы күн, сөз кезегі өзіңізде. Я рахмет, мынау қазір әлеуметтік желілерде жалған ұрандар, бос форумдарды қойып, нақты іске көшу керек деген жазбалар тарап кеңінен талқылап жатыр ғой. Біз осы сауалды форум басталмай тұрып, ұйымдастырушыларға да қойып көріп ек, енді олардың айтуынша, бүгінгі жиын жастар жылында жаңағы нақты істердің бастамасы кіріспесі болып есептеледі. Өйткені бүгін Назарбаев университетінің алаңына еліміздегі ең үздік деген кәсіпкерлер, жас кәсіпкерлер жиналып, өзінің тәжірибелерімен бөлісіп жатыр. Бұдан бөлек үкімет тарапынан көрсетілетін, Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы тарапынан көрсетілетін қолдаулар айтылып жатыр. Және барлығын күрделендірмей, қарапайым тілген түсіндіруге тырысып жатыр. Өйткені көпшілігінде, әсіресе ауылдық жерлерде осы үкімет тарапынан жасалып жатқан қолдауларды біле бермейді екен. Енді осы Астанамен шектеліп қалмай, алдағы уақытта дәл осы спикерлер, жаңа өз ісінің үздіктері еліміздің түкпір-түкпірін аралап, әсіресе ауылдағы жастармен кездесіп, оларға кәсіпкерліктің қыр-сырын түсіндіргісі келеді. Жалпы стартап жобаларда көп таныстырылып жатыр. Негізі бізге стартап жобаның өзі сырттай күрделі болып көрінетін, ал бұнда мысалы жас кәсіпкерлер мынандай өздерінің қол өнерлерін жаңағы Америкада, Малайзияда оқыған жастар елімізге келіп, ауыл шаруашылығымен, оның ішінде егін шаруашылығымен айналысып, бұдан бөлек мынау жеміс, көкөніс, тіпті мында арнайы көрме ұйымдастырып, әркім өзінің өнімдерін алып келген, сондай қарапайым істермен айналысудың жолдарын, үлгілерін көрсетіп жатыр. Бұған қоса әрине енді арнайы бағыттар да бар, мынау IT саласы деген сияқты ақпараттық технологиялық бағыттарды да жаңа бөлек түсіндіріп жатыр. Егер жалпы айтар болсақ, форумның бағыты, мағынасы, мәні осындай ұранның өзі сөздің іске деп айтылады екен. Бізде ойлаймыз, үміттенеміз, осы жерде айтылған сөздер жақын болашақта іспен жаңағы іс жүзінде жүзеге асып, іспен дәлелденеді деген ойдамыз. Міне, әзірге бар ақпараттар осы, біз алдағы сағаттарда міндетті түрде осылай тікелей эфирге шығып, форумдағы соңғы жаңалықтармен бөлісіп отырамыз. Сөз кезегі студияда. Рахмет, Аслан, сізден тың жаңалық күтетін боламыз.